Assalamualaikum. Ana 327 белге істеп тұр ма жұмыс? Ар жақта, ар жақта. 327 ана ана. Ар жақта көліктер не тұр? Ал? Ана көліктердің иелеріне. Қазайындарда жоқ, жоқ отыр. Жа, гайчиктер не деп? Гайчиктер. Сізді көрді. Сізді көрді қалды я. Менде біраз не болды да, сіздерді көріп қайды ғой, короче, құлақтарымыз торлады. Жаз дедім мен. Сіз жазбаймыз деп кетіп қалды ма? Жазамыз, ескерту, бүгәле деп, оны көрдім, бүгәле деп. Екі минутқа тұруға болады деп. Жақсы болды. Ақша сұрамады ма? Ақша сұрамады ма? Сұрамады. Бермейді, жазсам жаз дедім. Бермеңдер, ақша. Ассаламу алейкум. Қалайсыздар? Хаттама толтырдыңыздар ма? Жа, гайчиктер не деп? Гайчиктер. Сізді көрді. Сізді көрді қалды я. Менде біраз не болды да, сіздерді көріп қайды ғой, короче, құлақтарымыз торлады. Ана кармашкадағы X жұмыс жасап тұр ма? 327 белгі. Иә. Жаңа колста полицейский көрдік, ішінде жүргізушіні, яғни жеке тұлғаны көлік құралын алдына қойып, ішіне мінгізіп сөйлесіп отырғанын байқап қалдық. Опа, мусорды былай тереді екен бізде. Қытайдағыдай. Иә, иә. Әлі отыр. Қаз бар, мақтал қаз бар. Артынан бір полицейский түсті. Келді ғой артынан. Мына адамды қазір біз 20 минут алдын түсіріп алып кеттік. Бірақ білмеймін. Ассаламу алейкум. Алейкум ассалам. Есімім Асхат болады. Тартып өз. Жеке тұлғаны көлік құралының ішінде ұстап отырсыз. Задержание ма? Не ғой, облы ғайға айдай бер. Задержание емес, бұл не болып? Яғни розыстың тірлігі бар емес па? Бір автокөлікті соғып кетіп қалған жайлы. Сол себепті ұстап отыр. Төртіп. Иә, енді қазір қараңыз. Сіз қызмет атқару барысындасыз ғой? Иә. Маска тағып алыңыз. О, машалла. Енді сізге қазір кезек күттірмейтін қызметтік тапсырманы орындап жүрсіз ба сонда? Қай жағынан кезек күттірмейтін яғни? Өздеріңіздің приказдарыңыз да, ішкі приказдарыңыз. Кезек күттірмейтін тапсырманы орындау барысында дейді, ол жаңа террористік объект болып отырған кезде бір амал жоқ, уже 327 белгісіне тоқтауға рұқсат етеді де сондай кездерде. Қазір сіздерге негіз бар ма 327 белгісінің таңбаларын, белгілерін бұзу талаптарын? Бұзу дейсіз ба? Міне, мынау 327 тұр, қазір сіз стандарт бұзып тұрсыз. Азамат Асхат. Кім ар жағыңыз? Асхат. Жа, қоя беріңіз. Асхат дей берейін. Иә, иә. Мынандай. Егер де мысалы керекті арыз шағымдарыңыз болатын болса ше, керекті жерге шағымдана аласыз. Өйткені сіздің де нелеріңіз бар емес па? Қараңыз. Ортаңғы палатаға шығыватыр, мәжбүрлеп. Мынаның себебінен иә? Сіздің де мыналарыңызды бар емес па? Мен розыскте жүргеннен кейін сіздің де мынау нелеріңіздің барлығын іздестіріп жатсыз, иә? Іздестіру. Кім атыңыз? Нұрлыбек болады есімі. Нұрлыбек, біздің группада барсыз ба? Иә, мен группаңызда жоқ, группаңыздан міне маған жіберілетін алар барлығы бар еді. Мен осылардың бәріне толтырып жүрмін. Дұрыс, Нұреке, мен сізге ол сіздің жұмысыңыз. Сіздерге міндеттелген. Бірақ мен айтамын, мүмкін мына жерде сыбайлас болып жатқан жоқ па? Жоқ, оны. Ел нақ сыртта сөйлеспейсің. Нақ сыртта сөйлеспейсің. Мына ішіне мінгізу. Мен сізге тағы да айтамын, міне, мен керекті құжаттарды жазғыздым. Міне. Жоқ, бар ма приказда ішінде отырып жазуға болады деген? Негізі министріміз қайтарып жатыр ғой сол нәрседен. Мынандай приказ деген кезде ол азаматтың өзіне де байланысты. Яғни сыртқа келіп жазамын дейтін болса, сыртқа жазуға да болады. Ішке жазғыз болатын болса. Жоқ, ол талап етпейді ғой. Сіз жүргізесіз ғой істі. Ол емес қой. Сіз жүргізесіз ғой. Яғни қараңыз, сыртқа
на автокөліктің шам болған себебі или осы әртүрлі жағдайға байланысты автокөліктің ішінде жаза беруге болады. А, шам болған деген бе, тоқтаңыз? Ауа райы қолайсыздығына байланысты дейді. Қолайсыздығына байланысты дейді. Аспас. Жарайды, біз сізді не қыла береміз, арыз шағын бере береміз. Қызметтік куәлігін көрсетіңіз, талап етіңіз, қызметтік куәлігін. Мына 327-нің берілген талаптарын бұзып тұр, ішінде әшейін сөйлесіп отыр. Мереке, қызметтік куәлік көрсетіңіз. Қызметтік куәлік көрсетіңіз. Бір таныс бола ғой. Болды, болды, бейім арам. Ол мен қазір былай айтқан. Сіз бекітіп алыңыз, белдікті бекітіп алыңыз. Ол и так бекітті. Жүргізуші, жүргізуші айтуы міндетті. Мен оны айттым. Ана жердегі X бар ғой бағанағы 327-лер ше, мереке. Ешқайсысына амал жасала ма өзі? Құрманбеков, Нұрлыбек, Бақтиярұлы, фамилияңыз есімде екен, түріңізде болды. Вот служебный автотранспорт стоит прямо под знаком, мешает движению выезда со второстепенной дороги на проезжую часть. Вот эти водители приходится выезжать на середину полосу. Вот этот служебный автомобиль мешает движению. Вот сейчас Камри выезжает. Выезжает не на крайнюю правую полосу, как положено, а на середину выезжает. Вот он. Вот помеху создает. Вот этот автомобиль помеху создает. Но цирк турмане? Неше қызметкер тұрады осы жерде? Екі қызметкер. Екі емес пе? Сізбен танысса бола ма? Қордайда бір полиция күні. Доллар шығып кетті ғой. Абдукаримов Ауэс Қалыбекович. Негізі не үшін тұрсыз дейді? Не үшін тұрсыз? Иә, именно осы жерде. Жол қамтамасыз етіп тұрмын. А екінші напарнигіңіз кім осы жерде? Сіз айттыңыз ғой, екі. Вот жігіттің фамилиясы аты кім? Өзі сосын шайтасыз. Жоқ, ары беріп кесіп өткіңіз келмейді да, енді танитын шығарсыз енді. Өзіне шығарсаң, кім деген фамилиясы? Таныстырады ғой өзі. Өзін таныстырады. Барып өзіне сұрасаңыз, өзі таныстырады. Ары беріп кескім келмейді да. А планшет не үшін ұстап тұр? Планшетті қолына. Правонарушениелерді түсіре ма? Қандай планшет? Қолында ма? Иә, например, правонарушение болып қалады, түсіре ма? Егер нарушение болған жағдайда хаттамасында отырып тұр. Иә, жоқ, түсірсе видеомен. Видео түсіріп тұр ғой өзінің видеосын. А мынау әдемі ала ма? Иә. Обзорыңыз мощный ма? Машалла. Ассалаумағалейкум. Мынаумен түсірмейсіздер? Жоқ. Бұмен түсіруге тыйым салады, білесіздер ғой, иә? Екі ақ жағдайда. Мүмкін. Жақсы, Әуез мырза. Жақсы, жолдарыңыз болсын. Ассалаумағалейкум. Қалайсыз? Нарушение ма? 327? 327 жол белгісін табамыз ғой. Автокөлігін тастап кетіп. А, жүргізуші жоқ, иә? Жүргізуші жоқ. Автокөлік. Біз қазір бұны қалай дәлелдедіңіз? Бұзып тұрғанда 327. Автокөлік жол белгісі тұр ғой. Иә, енді соны сіз 31-ші бапқа сәйкес дәлелдедіңіз ғой, да? Дәлелдеу керексіз ғой. Бір қандай да бір техникалық немен, да? Яғни планшетпен ба? А, планшетпен түсірдіңіз ба? Түсірген жоқпын, артында жол белгі тұр ғой, 327. Иә, автокөлік қойып қойған. Яғни жол белгісі 327 тыйым салынған белгі, келесі перекрестке. Мүмкін ол надан шықты да артпен, тек мына жерге қойған шығар. Мүмкін. Жүргізуші келсе, түсіндіріп айтамын. Может, мына жерден қойып, артқа қойып. Мен қазір, менің машинам анау ақта, мен қазір артқа айдаймын да, сөйтіп артына қоямын. Мен заң бұзамын ба? Бұзбаймын, иә? Себебі қалай ол заң? Ана 327-ні көрмесем, мен көрмесем, оған бойсынуға міндетті емеспін. Дұрыс па? Сол үшін айтып отырмын, сізге мынандай құрылғылар берді ғой түсіруге. Не планшетпен, не наумен. Қайсысымен түсірдіңіз? Бұл автокөліктің мен қараңыз. Ар жақтан
келгенін көрген жоқпын. А көрмедіңіз, иә? Соны айтып отырмын, сосын, сосын дәлеліңіз бар ма деген ғой енді. Дәлелім жоқ, мен содан кейін жүргізу үшін күтіп отырым. Бағанағы көліктің қасындағысыз ба сіз? Бағана мен амандасып өттім ғой. Бір былай қарай өтіп баратыған көлік құрал. Мына жерден ба? Иә, иә. Иә, иә. Сол, иә, бір 10-15 минут алдын, иә? Иә, иә. Ассалому алейкум. Қалайсыздар? Хаттама толтырдыңыздар ма? Сіздерде бұның телефон номері бар ғой? Иә, міне мына телефон номері бар екен, мырза, звондасаңыз болады, қызметкер мырза. Сіз звондаңыз маған, келіп автокөлігіңіз. Пассажир звондады, қазір келе жатырмын деді. Иә, автокөлік құралы кедергі келтіріп тұр, ескерту бабында жібереміз деп айтсаңызшы. Себеп сізде дәлеліңіз жоқ та, түсіндіңіз ба бұл қалай келген? Ал ол сізге кінәсіз екенін айтуға міндетті емес 11-ші бапқа сәйкес. Дұрыс па? Дұрыс айттым ба, мырза? Дұрыс. Есіміңіз кім? Такен болады. Сәкен? Такен. Такен? Иә. Менің есімім Асқат болады. Аско, Аско. Аско, Аско ма? Иә, иә. Түсіндір алдың ғой, инспектор? Иә, иә. Ешқандай не жоқ. Алла разы болсын түсінгенің үшін. Кейбіреулері ерексетті бізбен. Ааа. Тартысады. Қызмет барысында. Ассалаумағалейкум аға. Қызмет барысында ешкіммен там жолдаспаймыз. Жоқ, жалпы мен сізге түсіндірдім ғой, мүмкін мына жерден артпен айдап былай қойған шығар. Одан нарушение жоқ. Мен сізге түсіндіріп отырмын ғой. Сосын сіз қазір звондап айтсаңыз болады. Біз сізге ескерту бабында келіп көлік құралыңызды парковкаға қойыңыз деп та болған. Мына жерде мына кісі пассажир кісіге айттым, телефонын звондашы дедім, хабарласты. Міне халқым, мына жерде 327 белгісі тұр. Жолдың оң жағына тоқтауға тыйым салынады. Бұл жолақ бір бағытты жолақ. Бір жаққа ғана жүретін жолақ. Ей, жарты баспа мынау не мынау? Ана Ресей көлік құралымен, например, адам тасымалдаумен айналысып жүр. Соны тоқтату керексіз. 575-ші бапқа сәйкес. Хаттама толтырсаңыз болады соған. Сонша сигнал басып баратыр домның арасында. Болмайды ғой ол. Мына бір бағытта жолақ. Бұның екі жағына да 327 белгісін қойған. Мүмкін деп атырмын, мына Audi мына жерге кіріп, артпен қойып, бірдеңе ұмытып кеткен соткасын, жүгіріп кетіп қалған болуы мүмкін. Соткасын болсын. Дәптерім болсын, соған сәйкес хаттама толтыру бұл жерде уже тоқтатылады. Себебі бұл кісінің қолында нақты дәлеліңіз жоқ, дұрыс па, Тәкен мырза? Сол себептен жай ғана ескертумен жібересіз ғой ол кісіні. Звондадыңыз ба? Не деп жатыр? Мынау ма жүргізуші жүгіріп келе жатқан? Осы кісі ме еді? Ассалому алейкум. Сіз жүргізуші ма? Иә. Көлік құралын келесі сапар мынандай белгінің астына қоймаңыз, мына жаққа кіргізіңіз қазір. Сіз қазірше заң бұзып тұрған жоқсыз. Иә, рахмет. Негіз, ештеңе айтуға да міндетті емес. Түсіндіңіз ба? Ана жерге қойыңыз. Болды. Дұрыс па, Тәкен мырза? Сізден бұрын алып сөйлеп қойдым, ренжімей сен. Сіздің қызметіңіз мен атқарып жүрдім ба? Келесі сапар мен нарушайте. Хорошо, рахмет. Жақсы.